Европалық комиссия босқындарды квота бойынша қабылдаудан бас тартқан Евроодақ елдерін жазаламақ ниетте. Кері қайтарылған әр босқын үшін 250 000 евро айыппұл белгіленген. Бірақ бұл бастама бірқатар елдің наразылығын тудырды. Олар ресми Брюссельге қарсы шығып, өз құқтарын сотта қорғауға дайын екендіктерін жеткізген. Кәрі құрлықта босқындарға қатысты басталған кезекті былық туралы Ернат Қашқынов тарқатады. Европаға табан тіреген мигранттардың тағдыры не болмақ? Прагада өткен саммиттің бас тақырыбы осы болды. Былтыр Еуроодаққа мүше әрбір ел квоталар бойынша 160 000 мигрантты бөліп алуға келіскен еді. Бірақ бұл келісім орындалмай отыр. Еурокомиссия мигранттарды қабылдаудан бас тартқан елдерді жазалауға шақырды. Қаржылық санкциялар Еуроодақ елдерін келісімді орындауға мәжбүрлейтін соңғы тетік. Бір адам үшін төленетін айыппұлына 250 000 евро. Мысалы, Польша 6200 мигрантты қабылдаған жоқ. Сондықтан бұл ел 1,5 миллиард евро төлеуі мүмкін. Бұл қаражат босқындарды артығымен қабылдаған мемлекеттерге көмек ретінде беріледі. Бірақ бұл бастамаға Польша, Чехия, Венгрия мен Словакия қарсы. Польшаны сыртқы істер министрі мұны 1 сәуірдегі әзілге балады, ал Словакия мен Венгрия еуропалық сотқа жүгінді. Бұл бопсалау, мұны Еуропалық комиссияның ұсынысы деп айтуға келмейді. Босқындар бойынша квоталар мәселесі бізді тығырыққа тіреп отыр. Еурокомиссияны бұл бағыттан бас тартуға шақырамын. Квоталар туралы шешім мүлде іске алғысыз. Бұдан басқа Еурокомиссия Дублин келісімшартын қайта қарауды ұсынды. Бұл құжат бойынша босқын Еуроодақ аумағына өтуге мүмкіндік жасаған елге баспана беру туралы өтініш ұсынуға міндетті. Негізі мұндай шектеу Грекия мен Италияға бағытталған. Себебі мигранттар көп жағдайда осы елдер арқылы келіп жатыр. Бұл ұсыныста айтылған қағидаттар мигранттарды қабылдау ережесіне кереғар. Мұны келісім шарт деп айтуға мүлде болмайды. Сондықтан Еурокомиссияның бұл бастамасы мені түрлі ойға жетелейді. Заңсыз көші-қон мәселесі Еуроодақ үшін түйткілге айналды. Соңғы кездері босқындар легі азайғанымен Германия, Австрия, Франция мен Бельгия сияқты бірқатар елдер шекара бақылауын тағы жарты жылға ұзартты. Ернат Қашқынов, Шолпан Найманбаева, 24 KZ, Германия.